Армысың қызық. Мен ақиқат атты кітап жаздым 2006 жыл. Содан бері қарай Тәңірдің Құдай емес, иеміз екен, өмірдің дін-дінге екенін айтып келе жатырмын. Бірақ кеңірдегін созған кейбіреулер пайда болды. Қазақтың болмысына біреулер егіп кеткен түкке тұрғысыз далбаса түсініктерді айтып езеуіреп отыр. Езеуіреме десең де болмайды. Неге езеуіреме деп айтып жүрмін? Себебі жүйе жоқ. Айтып отырғанда жүйе жоқ. Қазақ дүние танымына байланып тасталған жүйе жоқ. Ал үлкен жүйе болу үшін, әлем таңғалу үшін, қазақтың өзі өз жолына нақ қайту үшін міндетті түрде айтып отырған сөздің кез келген уақытта орны көрсетілу керек. Неге десең, сөз ойдың тұрағы. Демек бір затты белгілеп қойған сөз арқылы. Қазақ бүкіл әлемнің халықтары. Сөз сондықтан ұстаз. Түсінесіз бе? Тәңір сөзде босқадан босқа айтыла салған жоқ. Оның үстіне Тәңір деген сөз бірнеше сөздермен нақтыланады. Таңыр, тәңір, теңір, тәнір, денкір деген үлкен ұлы жүйені құрады. Енді осы тұрған сөздің ішінен Тәңір деген сөздің алдына қазақ көк деген сөзді қосқан. Көк Тәңір деп. Қалғандарының алдында, Тәңірдің алдында, теңірдің алдында да, теңірдің алдында да, денкірдің алдында да көк деген сөз жоқ. Дыбысы бар. Тәңір деген сөздің алдында көк деген сөз бар. Жалпы көк деген сөз қазақта тағы қандай сөздердің алдына қосылынады? Айтып шығайын. Көке, көкей, көкірек, көкбауыр, адам болмысында орныққан. Адамгершіліктен кеткен адамды көкбет деп. Мағына жолама ол көкбет адам деп. Көк аспан, көк деген сөз аспанды білдірмейді екен. Аспанның алдына қазақ көк қояды. Көк аспан деп. Көк тебе, көк тем, көк шөп, көк майса. Қазақ не шөптің жасыл екенін білмеді ма не? Көк шөп деп қойған. Көк майса деп қойған. Көк су, көк қайнар. Солар әлемінде де көкмбек болмай тұрса да көк деп қойған. Көкөніс, көксөк, жемістен жасалынатын тамақтың бәрінің алдына көк сөзін қойған. Көкпарды қайда қоямыз? Қазақтың ұлы ойыны. Көк дейді. Көкжал, көкбөрі дейді. Сұр екенін біліп тұрып. Бөрілі байрақ ұстаған көк бөрі дейді. Көкжал дейді. Демек, көк сөзі тек қана Тәңір деген сөздің ғана алдында емес екен. Мына жарық неде көп деген заттарды, құбылыстарды белгілейтін сөздердің алдында да тұрады екен. Ал біздің даламызға келген әдібісін айта алмайтындар, өдібісін айта алмайтындар, ыңдыбысын айта алмайтындар, әдібісін қосарлап айта алмайтын жаңағы дыбыстарға шалағат қазақша білмейтін ғалымдар көк Тәңір деген сөзді көк таниры, көк таниры деп бізге сүйекті тастады. О, тенгри синего неба деп үлкен сүйек тастады. Көкке байланысты қазақтың сөздерінің барлық мағынасымен мәнінен айырылып қалды. Себебі мен салдарынан мүлдем алысып кетті. Содан кейін барып жалған пікірлер мен теориялар пайда болды. Әдебиленген желөкпе ой, ғылыми ойды басқа жаққа бұрып кетті. Қазақ дүние танымын таптап өтіп кетті. Ұққан жоқсың ба? Бізге басқа бөгде ғалымдардың не жасап беріп кеткен? Қазақтың көк сөзін синее небо деп аударды. Тәңірді тенгри деп аударды. Біздің кейбір дурақтар сеніп отыр. Қалай күймейсің? Көк Тәңір дегеннің қай жерінде аспан деген сөз тұр? Айтшы маған. Біз қазақ дүние танымын қазаққа, бүкіл әлемге айтайын деп отырғандарданбыз. Айтып жатқандарданбыз. Сондықтан көк сөзінің басқаша аудармасын табуымыз керек деп ойладым мен. Ақиқат кітабын жазып жатқан кезде. Ұлағат сөз болу керек ол сөз. Қазақтың көк сөзі барлық жерде пайдаланылатын болатын болса, көкірегі ашық, көкейі жарық, шешім қабылдайтын қазақтың ұрпағы болатын болса, көк сөзін ұлағатты биігіне отырғызуымыз керек. Оның үстіне ол ғылыми өзінің тағына отыру керек. Дедім да, көк сөзін мен сфера деп аудардым. Сонда Тәңір сөзі сфера иммунитета болып аударылады. Көк Тәңірі деген сөз сфера удивительного белка деп аударылады. Көк Тәңірі деген сөз сфера удивительного тела деп аударылады. Көк Теңірі деген сөз сфера удивительного рибосома деп аударылады. Денкір деген сөз сфера великого
процесі деп аударылады. Барлық сөз орнынан тұрады. Сфера болып шығады. Ауқымды болып шығады. Бәрін қамтитын болып шығады. Көк сөзі сине емес, сфера болып шықты. Сфера бәрін қамтиды. Көк сөзі де барлығын қамтыған. Ал ғылым болса, сфера дегеніміз дейді, біріншіден қоғамды мен табиғат пен тіршіліктің ара қатынасын нақтылайды. Екіншіден дейді, қоғамның негіз болып саналынатын саясат, экономика, руханиятқа тиесілі түсініктерді нақтылайды дейді. Үшіншіден дейді, гидросфера, биосфера, атмосфера, литосфераны ғылым сфера деп атайды. Төртіншіден, адамға керекті 42 қызметті ғылымда сфера деп атайды. Демек, сфера ғылымда өте ауқымды түсінік екен. Қазақтың көк сөзі де өте ауқымды түсінік. Екеуі қауышты, табысты. Бұрын бізге тасталған сүйектің дыбысталғаны былай болатын: Тенгри синего неба делінеді. Өтірік аударма болады. Ал енді сфера тәңірі аңызды болды. Сфера болды. Синия небасы жоғалды. Сфера пайда болды. Айырым бар ма? Әрине бар. Демек, көк тәңірі деген сөздің ақиқаты ашылды. Шындық шегінді. Өтірік болса көрінбей тұр. Солай бауырым. Әзірге сау болыңыз.